Мәжіліс пен мәслихат сайлауында Түркістан облысы бойынша 941 сайлау учаскесі жұмыс істейді. Науқанның ашықтығы мен заңдылығын бақылау үшін 318 округтік сайлау комиссиясы құрылды. Өңірде 1 177 000 адам дауыс беру құқына ие. Қазір аумақтық сайлау комиссиялары жұмысын бастады. Мәжіліс сайлау үшін Түркістан қаласы мен Сарыағаш, Сайрам аудандарында округтер ашылған, ал мәслихат депутаттарын сайлау бойынша 23 округ құрылды. Әрбір сайлаушы өзін барып, сол өзінің учаскесі ма, сол жерден барып, тізімде мен барбым ба, жоқпын ба дегендей барып көруге, өзін анықтауға, егер қателіктер келсе, соны түзетуге, жоқ болса, соны қайтып енгізуге құқысы бар мысалға. Қазақстанға барлық сайлау комиссиялары күнделікті сағат таңғы 9-дан кешкі 6-ға дейін жұмыс жасайды. Сенбі, жексенбі жоқ.